Ордабасы ауданы өнер мен мәдениет саласында да ешқашан көш соңында қалмаған. Бұл осында мекен ететін елдің осы салаға деген ынтық көңілдері мен ел ішіндегі таланттарының көптегенін болса керек. Міне ауданның мұндай жетістікке жетуіне дарынды ақын Қошан Мүсірепов атындағы әдебиет пен өнер бірлестігінің мүшелері бірден бір себепкер болған анықтап. Осыдан 40 жылдай уақыт бұрын дүниеге келген бұл бірлестіктің басты ұйымдастырушысы қазіргі қоғам қайраткері әкім Ысқақ. Жалпы бұл бірлестікке аудандағы барлық саланың жалындаған жастары мүше болған. Әйтсе де оның ең алғашқы белсенді мүшелері Әсет Әсенди мен Ғалымжан Зиябек, Құрманәлі Жылғыбай мен Базаркүл Қалбыр сынды азаматтар болғаны анық. Қоғамның белсенді жастары бізге қосыла бастады. Өнерпаз жастары, әрине шығармашылық жастары, Қаныш Нұрмышев деген азамат болатын, Серік Құрақбаев деген азамат болатын. Сол кезде мына бүгін ауданын Арысқа қосып жібергеннен кейін бізде Арыстың да біраз өнерпаздары бірлестік мүшесі болды. Мына Темірхан Әбдіков деген қазір елге белгілі ақын болып жүр. Мысалы бірлестіктің жалпы құрамында ақындар, әншілер, термешілер және басқа өнер иелері болатын. Міне ауданның рухани өмірінде өлшеусіз үлес қосқан бұл азаматтар жуырда Ордабасыда қайта бас қосып өмірден жас кеткен ақын Қошанды да Ордабасыға қайта оралтты. Нақтырақ айтсақ, әкім Ысқақтың Қошанның оралуы атты пьесасы аудандық мәдениет үйінде сахналанды. Мына бүгінгі қойылымда сол мақсатқа арналады. Өмір сүру бар болу емес, ол өзіңді дәлелдеу. Сондықтан бұл жағынан Қошан өмірге бір рет келетін ақын еді. Ақындығын дәлелдеді. Мен ойлаймын, Қошан бүгін Қошанның қайта оралуы деп бекерден бекерге айтылып жатқан жоқ. Қошан ол шын мәнінде өлмеген адам. Қошан ол жақсылардың жүрегінде жерленді. Қошан елдің рухын көтергендердің жүрегінде жерленді. Аймақта, тіпті облыста сол тұстар осындай өнер бірлестігін ашып елге танылған азаматтар аудан әкімі Нұрбол Тұрашбековтің қабылдауында болды. Бірлестік мүшелері бұл құрметке ризашылықтарын білдірді. Ал өз кезегінде аудан басшысы да келген қонақтарға алғысын айтып аудан тіршілігін баян етті. Қазір өздеріңіздің бірлестік туралы құрекең айтқан шын мәнінде, бірақ өсіп келе жатқан біздің жастарымыз бұны білмейді. Әрине қазір мектептің оқу жылы аяқталды. Осы бойынша да жалпы біз соны осы сәуір айының аяғынан бастадық қой да, елдің ағаларын, апаларымызды мектептерге, жастарға үлгі өнеге болсын деп сабақ өткізуге. Сол сияқты бұны да сентябрьден бастасақ. Дендеріңізге саулық, отбасыларыңызға амандық, ауданға, туған жерге тек жақсы қуанышқа, жақсы мерекелерге келе беріңіздер. Тағы да мерекелеріңіз құтты болсын дейміз. Ордабасы ауданынан Мұхтар Атабек, Абай Құралбаев, Садыр Абдуманап, жаңалықтар.